Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен керек арнасы. Қарақұмық гречка ұнының таң қаларлық пайдасы. Видео басталмай тұра лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді жаза кетіңіздер. Күйік кезінде қарақұмық ұнын сары болғанша қуырыңыз. Су мен қоймалжың күйге дейін араластырыңыз. Бұл композицияны күйген жерлерге жағу керек. Ол тартылып қалған теріні майлайды, тартық қалдырмайды. Аяқтың ісінуі және балтыр бұлшықеттерінің құрысу кезінде біраз қасық қара құмығынын осынша сумен араластырып, күн сайын бір қасықтан ішеді. Қан тебеті кезінде таңғасқа және кешкі ас алдында 30 минут бұрын бір стакан айранға біраз қасық қара құмығынын қосып, кем дегенде 3 ай ішіңіз. Анемия. Қан аздық кезінде табада күйдірілген қара құмық жармасынан ұнтақ дайындаңыз. Оны күніне 4-5 рет жалаусызбен араластырып, 2 ас қасықтан ішіңіз. Ал сіз қара құмық ұнымен емделіп көрдіңіз бе? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.